два раза повысилась, абсолютно. Запчасти у нас с Китая в два раза повысились. Вот коробка 175, сейчас 145. Петропавлда жолақ сықымбаттауы мүмкін. Жолаушы тасымалдаушылар шығындарын есептеп тарифті көтеруге бел буған. Олар осылайша жалақылары көңіл көншітпейтін жүргізушілерден айырылып қалмаудың амалын жасап отыр. Өйткені бұл қалада қазірдің өзінде автобус жүргізушілер қалмаған. Петропавлда 3 жыл бойы қоғамдық көліктегі билет құны 50 теңгеден көтерілмеген, бірақ тұрғындар тариф әлде осы қалпында қалса дейді. Жол жүрудегі баға саясаты жайында Индира Жылқайдарованың репортажы. Халық арасында зайчик аталып кеткен мына автобустың қожайыны жоқ әзірге. Автопарк жүргізуші іздеп әлек. Қоғамдық көлікте жұмыс істеген жастар жалақысын аз көріп әлде қашан кетіп қалған. Егде жастағылар напақа тауып жүрген түн. Енді олардың да шыдамы таусылса керек. Жұмысқа шықпауды жөн көріпті. Сөйтіп қаңтарылған көлік қарасы көбейіп кетіпті. Алты автобустар әрқайсысында бір-бір жүргізуші ғана. Яғни жүргізуші демалғанда оны алмастыратын адам жоқ. Автобуста бірге демалады. Петропавлда қала ішінде қозғалатын 25 автобус пен саяжайларға жеткізіп салатын 13 көлік бар. Бір автобус кейде бар болғаны 3000 теңге табыс әкеледі екен. Бұл тіпті дизельді отын сатып алуға да жетпейді. 2011 жылы 50 теңге деп тарифті бекіткенде жанармай бағасы 70 теңге болған. Ал қазір 90 теңге 130 болады. Сонда не істейміз? Онда автобустарды сатып жіберу ғана қалады. Біздің қалада автобус кімге керек? Ешкім алмайды. Жолаушы тасымалдаушылар есебін түгендеп, ақыр тарифті көтеруге бел буыпты. Екесеге қымбаттатқанда ол 100 теңгеге жетіп қалмақ. В зависимости от длины маршрута, по протяженности, по пассажиропотоку и так далее. То есть вот такой вот разбег от 75 до 92. Я думаю, что если 75 тенге... Егер жанармай қымбаттамаса, тарифті 75 тенге көлемінде бекітуге болады. Шамамен бір жыл жұмыс істеуге болады. Жолаушылар жүргізушілердің жалақысы аз деген проблеманы іштей түсініп тұрса да, тарифтің екі есеге қымбаттауын қолдамайды. А что так дорого? Мне как бабушке минималка, мне очень дорого. Пенсияны аз алады, сондықтан біз ойлаймыз, осы қалпында тұра берсе жақсы болар еді. Бедствует? Но мы тоже бедствуем, пенсионеры. Я думаю, они вынуждены это сделать, потому что, короче, смачно тело будет даже. Биыл бәрінен бұрын саяжайларға дейін апарып тастайтын көліктер жұмысын тоқтатуға мәжбүр. Себебі биыл оларды пайдасыз деп таныған жергілікті билік субсидиясыз қалдырыпты. Ал жүргізушілер үмітсіз шайтан. Бәлкім тариф көтеріліп, жағдайымыз оңалып қалады ма деп жүр. Жел болмаса шөптің басы қимылдамайды. Бастама көтерілген болса жолақысы да орнында қалмас. Өтініш бекітілгенше де жарты жыл уақыт керек. Индира Жылқайдарова, Ольга Витукевич, Дмитрий Ройс, жетінші арна, Петропавлдан.